Көшкінбай қайдағы бір ойға келмейтін жаман түс көріп шошып оянды. Шып-шып терлеп кетіпті. Ұялы телефонын алып қараса, 10 минуты кем 6 екен. Қайдан ұйықтаудың енді реті де жоқ. Сағат 9-да кадр бөлімінен жол сапары куәлігін кассадан тиісті қаражат алып, әуежайдан Ташкенге ұшуы керек. Жаңа ғана көрген түсі кинокадрлардай көз алдынан сырғып өтті. Бұл жұмыстан шығып үйіне қарай келе жатыр екен дейді. Алдынан көзі тұздай қара мысық шыға келіп, әп-сәтте қабаған итке айналып, жоқ, алпамыстай қара негірге айналып, мұның жағасына жармасты. Енді болмаса тұншықтырып тастайтындай еді. Ышқына арпалысып, қарулы негірдің уысынан шыға алмай жанталасты. Осы арада жаны қысылған ол оянып ақ кеткені. Бір сәт мына жағымсыз түс неге көрінді екен деп ойлады да, қойшы соны, түс түлкінің боғы дегенді еске алып, бәрін сырып тастамақ болды. Әйелі Аймүсін қасында пысылдап ұйықтап жатыр екен. Оның түнде қай уақытта төсекке жатқаны белгісіз. Бұл сағат 11-де жатып қалды да, ал ол екінші бөлмеде әлі отырған, қағаз шимайлап. Соңғы кезде әйелі түнде кеш жатып, ұзын сәскеге дейін ұйықтауды әдетке айналдырған. Істейтін жұмысы, бағатын баласы жоқ. Үйленгенге дейін Аймүсін Көшкінбай жаңадан жұмысқа кірген облыстық су шаруашылығы басқармасының бастығы Әділ Төребековичтің хатшы машинка бастырушысы еді. Артыншақ арыз беріп шығып кетті де, біресе ана газетте, біресе мына газетте әріп теруші, корректор, тілші болып жүріп, ақыры мүлдем жұмыс істеуді қойды. Көшкінбай іссапарға жиі шығады. Құдай жарылқап, үйіне ертерек келсе, әйелімен шүңкілдесіп, кешкі тамақты бірге ішеді. Бірақ соңғы кезде осының бәрін ой елегінен өткізіп біраз жатты да, орнынан тұрып, асықпай киініп, жатын бөлмесінен шықты. Жуынып, шайынып, асханаға барды. Шай қойып ішті. Тоңазытқыштан алып бірдеңе жеген болды. Басына тағы біраз ойлар келіп кетті. Үйленген алғашқы сәтте Аймүсін алып ұшып тұрған елгезек қыз еді. Таңертең оянып алған олар аймаласып біраз жататын. Түнгі махаббат ойынын тағы да жалғастыратын. Әзер дегенде орындарынан тұрып, жылы суға шайынып, ертеңгі тамағын ішетін. Әндете жүріп Аймүсін неше түрлі ботқа пісіретін. Шешесінен үйренгені. Бірақ жыл өтер өтпестен бәрі қалды. Ботқасы да, басқасы да. Биыл міне 4-ші жылға айналып барады. Екеуі екі үйдің адамдары сияқты. Кеше ғана олар біраз жанжалдасты. Күн жексенбеді. Көшкенбай әдеттегідей сағат 7-де оянып, тағы да біраз жатқан еді. Сағат 8 болды. Одан 9 болды. Ақыры орнынан тұрып, жуынып алды да сыртқа шықты. 1-2 сағат сандалып, жүріп, қайтып келсе, Аймүсін әлі ұйықтап жатыр. Не істерін білмей, үстелдің үстіндегі ұйқашар сағатты шырылдатты. Әйелі сонда ғана оянып, оған аллара қарады. Немене? Енді демалыс күні де ұйықтатпайтын деймісің? Ал сенің жұмыс күнің бар ма еді өзі? Солай ма? Мен жұмыс істемейді деп тиісетін дедің бе? Жатып ішер, масыл дейтін шығарсың. Маған дені сау жұмыс тауып берсең, қашан істеймін деп айттым, қашан істемеймін дедім. Кәнекей, тауып бер, мен де жұмыс істейін. Аймүсін әбден шынданып барып, әзер тоқтады. Бір-біріне айтпағандары қалмады. Бәріне Көшкінбай кінәлі болып шықты. Аймүсін жұмыс істемейтініне де, бала таппайтынына да, бәріне. Тіпті өкіметтен 2-ақ бөлмелі үй алғанына да.
Сонда дейсіз ғой, сопайған екеу ғана. Қанша бөлмелі пәтер алу керек еді. Басын біраз қараңғы ойлар қармаған Көшкімбай, апталық жол сапарға деп өзі дайындаған сөмкесін көтеріп мекемесіне келді. Куәлікке қол қойдыруға бастыққа кірді. Әділ Төлебекович мұнымен қол алысып амандасты да отыр дегендей ишара жасады. Сәл жөткірініп, бурыл шашын саусақтарымен тарқатып, ойда жоқта салмақты әңгіме бастады. Көшкімбай шырақ, сенің сапарың белгісіз мерзімге шегерілетін болды. Жаңа ғана министрдің орынбасары қоңырау шалды. Ташкенде түсініксіз жағдайлар болып жатқан екен. Қайдағы бір террористер қаланың ортасында үкімет үйі жанында бомба жарған ба, не керек, елшек арасы тарс жабылып, ешкімді кіргізбей жатқан көрінеді. Кешеден бері бірде-бір самолет қабылданбаған. Көшкімбайдың есіне түндегі көрген түсі сап ете қалды. Осыған көрінген екен ғой, деп ойлады. Бірақ оның алдында басқа бір пәлекет тұрғанын әрине білген жоқ. Сен енді айналайын шырағым, алаңдамай өз жұмысыңды істей бер. Жағдай тынышталған соң барып қайтасың, деді қартаң татқан бастық әдетінше қарағым шырағымды бастырмалатып. Бұған Көшкімбай не дей қойсын? Жол сөмкесін тастап, жұмысқа керекті қағаздарын алуға үйіне келді. Қалтасындағы кілтпен сыртқы есікті ашып ішке кіргені сол-ақ екен. Жатын бөлмеден ыңырсыған дауыс естілді. Өз әйелінің дауысы. Ауырып қалдым екен деген ой келді. Дереу аяқ киімін шешіп, сырт киімін шкафқа алды. Мәссаған безгелек. Аяқ астында біреудің келпандай бәтеңкесі жатыр. Ал шкафта түріктің қымбат бағалы курткасы мен аэродром деп аталатын кепка ілулі тұр. Көшкімбайдың жүрегі су ете қалды. Аяғын ептеп басып, жатын бөлмеге жақындады. Баяғы ыңырсу одан сайын күшейген. Оған еркектің ырсылы қосылды. Ақыры бір мезет екеуі де үнсіз қалды. Одан әрі шөлпілдесіп сүйісе бастады. Бәрі түсінікті болды. Бұл үйінен шыға салысымен әйел көңілдесін шақырып алған. Көшкімбайдың қаны басына шапты. Енді еш нәрсеге есеп бермейтіндей халде еді. Бөлменің есігін жылқа тартып кіріп барды. Анау екеуі тырдай жалаңаш, кең төсектің екі шетінде шалқасынан жатыр. Аймүсін жалма-жан шыңғырып жіберіп, аяқ жаққа сырылып қалған көрпені жамыла қойды. Ал анаусы қарғып тұрып, киімін кимек болып еңкейе берген. Көшкімбай екі-үш аттап қасына жетіп барды да құлақ шекесінен періп келіп жіберді. Әдетте бойын тіктей бергенде кеудесінен ышқына тағырды. Анау шалқалап барып трюмоға соғылды. Адам бойындай айнаның быт шықты. Өзіне өзі келген еңгезердей еркек енді Көшкімбайға тұра ұмтылды. Мұрны қан, бұрғытып қалған қанға қарамай, мұны өшерлене соққылады. Көшкімбайдың аяғы тәлтіректей түсіп, шалқасынан құлады. Басы есіктің қырына оңбай тибесінен танып қалды. Еңгезердей жігіт жақындап келіп, орысшалап боқтап, екі бұтының арасынан бір-екі рет оңдырмайды депті де киініп шығып кетті. Осыдан кейін қанша уақыт өткені белгісіз. Көшкімбай әрең дегенде есін жиды. Көзін ашпай тыңдаса, Аймүсін мұның басын тізесіне қойып алып сипалап жылап отыр. Ара-арасында кешір мені жаным, кешірші деп қояды. Әйелін иттің етінен жек көріп кетті ол. Басын сипаған қолында, төбесіне тамған көз жасында. Жайлап көзін ашып, орнынан тұрды да, үсті басын дүзеп, дәретханаға кіріп, беті қолын жуды. Соңынан қалмай өлердегі сөзін айтып, ауыз тынбаған әйелін көкірегінен итеріп жіберді де сыртқа шықты. Көз алды бұлтыраңдап, басы мың-дің болып тұр екен. Есік алдындағы сәкіге біраз отырды. Орнынан тұрып басы ауған жаққа қарай жүріп кетті. Ойынан үйдегі болған масқара жағдай шығар емес. Анау еркекке түсінікті,
ұрғашы керек. Мүмкін қайда жұмсарын білмей жүрген ақшасы көп шығар. Ал Аймүсінге не жорық? Үйі басында, байы қасында, бұты құрғап жүрген жоқ. Ойы оңға, санасы санға бөлінді. Мен қай жерден қателік жібердім? Ұрып соққаным жоқ. Көлденең жүріс жасамадым. Тапқан ақшамды алақанына салдым. Қайда жұмсадың деп тексергем жоқ. Баратын жеріне барды, келетін жеріне келді. Жұмыс істе деп қинамадым. Мүмкін осының бәрі қателік болды ма? Көшкінбай сандалып жағы жүрді. Шөлдеп кеткен екен. Жан-жағына алақтай қарап, анадай жердегі дүкенге бұрылып, 2 бөтелке сыра сатып алып, тығынын ашып, қайта-қайта сімірді. Енді байқады. Қарны ашқан екен. Тағы біраз жүріп, кездескен кафеден 1 порция котлет алып, 200 грамм арақ ішті. Сыртқа шыққанда байқады. Түс қайтып кетіпті. Қала шетіндегі жатаған үйлердің арасында жүр екен. 2 тізесі дірілдеп, оңбай шаршап қалыпты. Шарбақтың сыртына орналасылған сәкіні көріп отыра кетті. Ойына енді бала кезінде қайтыс болып кеткен әке-шешесі түсті. Егер олар аман есен болып, бұлармен бірге тұрғанда, мұндай нәрсе болмас беді. Қанша дегенмен келініне бас көз болып, ақылын айтар еді ғой. Жүрегі езіліп, тамағына тас тұрып қалғандай болды. Еріксіз көзінен жас парлады. Бір өкініш өзегін өртеді. Өлердей қорланды. Қайдағы біреу мұны аяғымен таптап, соңына барып боққа батырып кеткендей сезінді. Соның бәрі Аймүсіннен болды. Неге бағана жеке қалғанда қылғындырып өлтіре салмадым? Кенет қасындағы үйдің дарбаза есігі сықырлап ашылып, басына аққалпақ киген қағылеш шал бұған жақындады. Көшкінбай орнынан қарғып тұрып, қарияның қолынан алды. «Қайдан жүрген баласың? Не іздеп жүрсің?» деп тіл қатты шал, оның бетіне бажайлап. Мен пәтер іздеп жүредім. Ойда жоқта бұлай дегеніне өзі таңғалды. Қандай пәтер? Қанша бөлмелі? Қандай болса да мейлі, тұруға жараса болды. Бала шағаң бар ма? Жоқ, мен бір өзім. Бізде премиянка бар, 2 бөлмелі. Ішінде су, себеті, газы бар. Тек пешін жөндеу керек. Жүр, көріп ал. Қария оны аулаға ертіп кірді. 2 бөлмеден тұратын жертөленің есігін ашып, жарығын жағып, кіре берістегі раковинадағы суды ағызып көрсетті. Көшкінбай шалдың айтқан пәтер ақысымен бірден келісіп, кілтін алып қалды. Төргі бөлмедегі темір кереуеттің үстіндегі матрасқа шешінбей жата кетті. Әбден шаршап, сілесі қатқан екен, бірден ұйқыға шомды. Көшкінбай үйден шығып кеткен соң, Аймүсін күйеуімен бірге бір мекемеде істейтін ең жақын құрбысы Зүлфия мен мамасын шақырып алып, көз жасын көл қылып, болған жағдайды түгел айтып берді. Енді не істеймін деп еңіреді. Көшкін мені тастап кетеді. Құдай ақы, бұрылып та қарамайды. Мына пәтерден де қуып жібереді. Өйткені бұл служебный квартира. Ойбай, құдай-ай, қайда барам? Тоқтат, деп айқай салды мамасы. Бай кеткен қатын жалғыз сен болсаң да, мынауың кетсе, бүгін бірге болған анауың бар емес пе? Кім еді әлгінің аты? Оның аты Махмұт қой. Ол маған тіріде үйленбейді. Үйленбесе үйлендіреміз. Мен бүгін барып поликлиникадан сенің ішінде 3 айлық бала бар деп анықтама қағазын алып беремін. Міне табылған ақыл деп сөзге араласты Зүлфия. Алдымен анықтаманы Көшкінге көрсету керек. Егер ол көнбесе, Махмұтқа апарасың. Ойбай-ау, сонан соң 6 ай өткенде жоқ баланы қалай тауып беремін? Оның түк қиындығы жоқ. Көшкінді қайтар алсаң, тіпті болмаса, Махмұтқа тиіп аласың. 1-2 ай өткеннен кейін выкидыш болды дейсің. Мұны айтып тұрған мамасы. Еркек бейшара қайда кетер дейсің? Бүгін кешке дейін ары кетсе, ертең ақ Көшкінбайдың қайта келетіні белгілі. Көрде тұр. Егер ертең келмесе, арғы күні мен айтқанымды істеймін. Әңгімені осымен аяқтап, мамасы мен Зүлфия қайтып кетті.
Сол кеткеннен бүгін де ертең де Көшкінбай қарасын көрсетпеді. Тек үшінші күні ғана такси мініп келіп, киім кешегін, қағаздары мен құжаттарын, бір-екі көрпе жастық алып, қарасын батырды. Аймысынмен сөйлеспек түгілі көзінің қиығын да салған жоқ. 5-6 күн өткен соң Аймысынның мамасының тапсырғанымен Зүлфия Көшкінбаймен сөйлесті. Ақылға келтіріп, адамгершілікке сақырған сөзіне илікпеген соң анықтаманың ксерокопиясын көрсетті. Ондай ақмақтар мен емес, деп шорт кесті Көшкінбай. Ақмақтарыңды анау көңілдесіне көрсетіңдер, ал менен аулақ жүріңдер. Амалы қалмаған Аймысын қайта-қайта звондап жүріп, Махмудты тауып алды. Сенен 2 қабат болып қалдым деп анықтаманы көрсетті. Ты форменная дура, деді ол. Сақтанбайсың ба? Жұртқа ұқсап. Туғын келмесе алдырып таста. Маған да бала керек емес. Енді сен де керек емессің. Махмуд орнынан тұрып, есікті тарс жапты. Әлден соң қайтадан кірді де $100 2 купюраны столдың үстіне лақтырып тастап, қайта шығып кетті. Аймысын селсоқ күйге түсіп, отырып қалды. Ертеңіне жұмыстан кейін Зүлфия келді. Бірақ қос құрбының әңгімесі жараспады. Әншейінде екеуі жылы жұмсақты алдарына алып, француз шампанын сыздықтатып ішіп, сылқылдап күліп, көңіл көтеретін. Бұл жолы оның бірі де болмады. Аймысының көңіл күйі болмай, көзі шүңкіреп, құрбысының әрбір сөзін жақтырмады. Сенің Махмудтан басқа 1-2 жігітің бар еді ғой, соларды айналдырып көрсең қайтеді, деп қалды Зүлфия. Ой, Зүлфия, стерваты, бәрі сенің тауып бергенің ғой. Одни сволочи, крохабыры. Біреуі де Көшкіннің тырнағына татымай, деді. Күйінген келіншек қыстығып жылап жіберді. Пәтердің егесі 70-ті алқымдаған қария өте әңгімешіл адам болып шықты. Күні бойы әңгіме дүкен құратын адам таппай, жұмыстан оралған Көшкінбайды күтіп отырады. Содан қоярда қоймай, үйіне шақырып, тамағын беріп, шайын ішкізіп, бәйек болады. Өзім бір жігерлі бала екенсің, әрбір қазақ менің жалғызым деген екен. Өмірден өтіп кеткен бір данышпан ағамыз. Сол айтқандай, сенің бізге жаттығың жоқ. Азанғы шайыңды, түскі әбетіңді өзің білесің. Ал кешкі асты біздің үйден ішіп жүре бер. Сен үшін әдейі қазан көтермейміз. Жақында ауылдан кемпірімде келіп қалар. Сені көріп қуанып қалатын болды. Айналамыздың бәрі орыс. Бізде бұл жерде орыс колхозы болған көрінеді. Айтпақшы, менің атым Колхозбек. Жай ғана Қалеке десең жетіп жатыр. Жоқ, мен сізді Көке деп атаймын. Мейлі, Көке десең дей бер. Өзіңнің әке-шешең бар шығар. Жас шамасы менен қандай? Айтпақшы, қайтуған боласың? Әке-шешем мен еспілер білмесе қайтыс болып кеткен. Содан нағашыларымның қолында өстім. Мен үйленген соң олар да өмірден өтті. Нағашы атам сен арғынсың дейтін. Ал келін қайдан? Ажырасып кеттік, деді Көшкінбай қуыстанып. Мені ұнатпады. Колхозбек қария біраз үнсіз қалды. Әлден соң барып, Көшкінбай айналайын, сен ренжіме. Адам шал болғаннан кейін мұжмалау болып келеді екен. Оны мұны сұрай береді. Егер зәуімде сұрағым жақпай қалса, жауап бермей-ақ қой. Ал мен өз атымды айттым. Руым Найман. Осы қаладан 30 шақырым жердегі Микоян колхозында туып өскенбіз. Құдайдың берген 2 бала, бір қызын ұстап қалдық. Басқасы жас кезінде шетінеп кетті. Балалар ауылда тұрады. Үйлі баранды. Жағдайлары жаман емес. Осы мезетте стол үстінде қалған тамақты, ыдыс-аяқты көтеріп, аш үйге шығып кеткен қызына естірмейін деп, даусын бәсейтіп, сөзін жалғастырды. Балаларымның жағдайы жаман емес дедім ғой. Тек осы Мәрияшімнің жолы қиын болып шықты. Бір қуаяққа жолығып, өлбәле бұрын үйленген екен, ажырасыпты да, оның үстіне не жұмыс жоқ, ішкілікке жақын болып, қызымды кеш болса, көкола қойда етіп сабап, не керек, әзір дегенде ажыратып алып отырмыз. Өзіміз бас көз болмасақ, әлде ішіп алып,
жанда шығарып, күн көрсетпекші емес. Мынау жүрген 3 жасар Айжан әбден әкесінен зәрезап болған. Түн баласына қайта-қайта шошып оянады. Одан әрі әңгіме қазіргі жастар, отбасы ошақ қасы, адамның бір-бірімен сыйластығы, тіпті өнеркәсіп пен ауыл шаруашылығының қазіргі жай күйі тағы да басқа туралы болып жалғаса берді. Күнде осы. Көшкінбай көтеріп келген газет журналдарын оқып, телевизор көріп, там-тымдап, шахмат ойнап, әкелі балалыдай жақындасып кетті. Әне міне келді деген кемпірі келе қоймай Қалқозбек шал дегбірсізденіп, қызы мен немересін Көшкенбайға аманаттап, ауылына жөнеп-ақ кеткені. Ақсақалдың ауылға кеткенін күтіп тұрғандай, жүгенсіз күйеу бала келіп ойран салды. Көшкінбайдың жұмыстан шығып, жол жөнекей кішкентай Айжанды балабақшадан алып, дарбазадан кіргені сол еді. Үйде айқай-шу болып жатқанының үстінен түсті. Артынша іштен Мәрияштың жан даусы шықты. Үйге жүгіріп келген Көшкінбай қуыршақтай келіншекті бұрышқа тіреп, жүресің менімен, әйтпесе өлтіремін деп қылғындырып жатқан еркекті көрді. Әй шайға қарамай, әлгіні иығынан тартып қалды да, есікке қарай итеріп кеп жібергенде, анау тәлтіректеп барып шалқасынан түсті. Удай мас екенсің. Сен кімсің? Біздің арамызға түсетін деп, анау екі көзі қанталады. Мен Мәрияштың күйеуімін, деді. Бұл ойланып жатпастан. Енді орныңнан тұр да, қараңды батыр. Әйтпесе қылдай кеңірдегіңді суырып аламын. Айтқан сөздерін дәлелдегісі келгендей, көз жасы мөлтілдеп, бұрышта дірілдеп тұрған Мәрияшты құшақтай алып, бетінен сүйді. Қалтасынан ораман алып, келіншектің көз жасын сүртті. Содан кейін жұдырығын түйіп, әлі де шалжиып жатқан еркекке жақындады. Құры дедім ғой саған, бұл үйдің жолын есіңнен шығар, малғын. Еркек апыл-ғұпыл орнынан тұрып, сыртқа шыға жөнелді. Көшкінбай енді байқады. Кішкентай Айжан әлде үрпиіп, есік алдында тұр екен. Қолынан жетектеп әкеліп, сырт киімдерін шешіп, анасына ұстатты. Мәрияш әзер дегенде солығын басты. Қатты қорқып қалыпты. Сұп-сұр болған бетіне аздап қан жүгірді. Қызын құшақтаған күйі ұзақ отырды. Содан барып жай ғана үнемі өстеді. Араққа тойып, жыны қозған кезде бізге келеді. Сіздің келіп қалғаныңыз қандай жақсы болды. Әйтпесе, не боларын бір Құдайдың өзі білсін. Күндегідей үшеуі отырып, кешкі ас ішті. Қалғозбек көкенің жоқтығы білініп тұрды. Мәрияш екеуі бір-екі рет қана тіл қатынасты. Қайта Көшкінбай Айжанмен көбірек сөйлесті. Қолына қағаз, қалам беріп, сурет салуға үйреткен болды. Ақыры орнынан тұрып, пәтеріне кетпекші болғанда, Мәрияш қинала сөйлеп: «Аға, сіз осында қонсаңыз қайтеді? Әкемнің бөлмесіне. Әлгі жауыз айналшықтап жүріп, сіз кеткен соң тағы да кіріп келуі мүмкін», деді. Көшкінбай амал жоқ, осында қонып қалды. Ертеңіне де, арғы күні де біртүрлі өзін үйлі баранды адамдай сезінді. Күн сайын таңертең Айжанды балабақшасына апарады, жұмыстан соң қайтадан әкеледі. Үйге келгенде Мәрияш жымиып қарсы алады. Үстел үстінде ыстық тамағын әкеліп, шайын беріп, бәйек болады. Кірі жуулы, киімі үтіктеулі. Әңгімелері де жарасып қалды. Тек қана төсектері екі бөлек салынады. Қалқозбек қария суықтап, тұмауратып қалған кемпірін ауылда қалдырып, бір аптадан соң асығып-үсігіп қайтып келді. Махмуд Аймүсінмен болған соң кездесуден кейін қатты ойланып қалды. Мен бұл жәлеппен бекер байланысыппын. Түкке пайдасы жоқ. Әне бір ақымақ байы боққа намыстанып, соңынан қалмауы мүмкін. Тауып алса, сотқа беріп, немесе біреулерді жұмсап, бәлеге бастаса не істеймін? Срочно жоғалуым керек. 3-4 күн өткенде оған Әлмира звондап қалды. Шала ауруханаға түсіпті. Үйінде бір өзі ғана екен. Махмуд машинасына отырды да лезде жетіп барды. Есіктен кірген солақ екен. Майысқан жас келіншек.
мойнына асылды. Біраз аймаласып, сүйісіп тұрып қалды. Сонан соң ғана сыртқы киімдерін шешіп, беті қолдарын жуып, қонақ бөлмесіне өтті. Альмира мұның келуіне арнаулы дайындалыпты. Мұздатылған қазы қарта, тауық еті, қызыл уылдырық, қымбат балық, француз коньягі, виски, жемістің түр-түрі бәр самсап тұр. Олар мұны да аздап шықып жеп, 1-2 рюмка коньяк ішті. Тағы да ыстық сүйіс басталды. Ақыры шыдамай Махмуд келіншекті қаңбақтай көтеріп алды да төргі бөлмеге апарды. Екеуі жанталасып, бір-бірінің киімдерін шешіп, қатар тұрған мамық креслоға лақтырып тастады да төсекке жата кетті. Бір уысқана келіншек еркектің құшағын сағынып ақ қалған екен. Бір өліп, бір тірілді. Альмира Махмудтың көп көңілдесінің бірі. Күйеуі өзінен 30 жас үлкен, өте бай адам. Бірнеше мейрамхана, кафелері бар. Апта сайын солардан ақша жинап келеді. Бір жаман жері, жас қатынын қатты қызғанады. Қасынан бір ел тастамайды. Азық түлігін, басқа да керек жарағын қызметшісі алып келеді. Киім кешегін, иіс майына дейін ертіп жүріп өз алып береді. Бүгін енді амал жоқ, ауруханада көзі базарып жатқан болар. Альмира, деді кетерінде Махмуд, маған ақша керек, өзің білесің, мен біраздан бері жұмыс істемей жүрмін. Сосын машина, барахлит, новую надо купить. Да, денег нет. Қанша керек? Хотя бы 10 тысяч баксов? Конечно. Оны қайдан аламын? Деп Альмира шірете қалды. Қайдан алушен? Конечно, шалдың есебінен. Әйтпесе мына суреттерді көрсетіп, өзім сұрап аламын. Қалтасынан шығарып, бір пачка суреттерді төсек үстінен шашып жіберді. Ой, Махмуд, какой позор! Біздің жатқанымызды кім түсіріп алған? Скрытая камера. Ты включил? Что ты за человек? Это не по-мужски. Альмира шашылған суреттерді жинап алып, жыртып тастады. Жыртып әуре болма. Керек болса тағы шығарып аламын. Махмуд киініп алып, сыртқа шығуға беттеді. Ой, Махмуд, не спеши, деп Альмира сөмкесінен $1000 алып берді. Ладно, будем считать, что это первый взнос. Махмуд сыртқа шығып машинасына отырды да үйіне келді. Жалдамалды пәтерінің есігін шақырып алып, ақшасын төлеп, кілтін берді. 2 сөмкеге таңқитып салған киім кешегін багажникке салып, Алматы қайдасың деп тартып отырды. Жұмыс аяғына таман Көшкінбайды бастық шақыртып алды. Көшкінбай, шырақ, сен өзің не істеп жүрсің? Деді, ашу шақырғандай болып. Сүйіп қосылған әйелінді тастап, үйіңнен безіп. Кім айтты? Деді Көшкінбай жұлып алғандай. Кім айтушы еді? Әлгінде енен келіп кетті. Саған қатты өкпелеп отыр. Жағзақсы тұрып жатыр еді, аяқ астынан бұзылды дейді. Келіншек 2 қабат екен, ішінде 3 айлық бала бар көрінеді. Әділ Төлебекович түсі бұзылып сөйлеп отыр. Үйден кетіп қалғаным рас, бірақ әйелінің жүкті екені өтірік. Рас болған күннің өзінде ол бала менен емес. Әй, сен не деп отырсың? Енеңнің қолында дәрігердің анықтамасы бар. Ал әйелінің көңілдесімен жатқанының үстінен түскенім туралы айтпады ма? Жоқ, бұл өзі анық па? Қашан болып еді? Өткенде Ташкенге сапарға бара алмай қалған күні, жол сөкемді үйге апарып тастап, қағаздарымды алып шығайын десем, түсінікті. Онда дұрыс кетіп қалғаның. Әлгі енеңде зыпылдап қалған екен, бір көргеннен жақпай қалған еді. Мақұл, бара ғой. Тек тағы бір пәлеге ұрынып қалып жүрмей айналайын. Көшкінбай жұмыстан шыға салып, Айжанның бала бақшасына қарай тартты. Көз алдында құрбалаңдап жүгіріп келіп, мойнына асылған кішкене қыз келе қалды. Зымырап шыл өтті. Көшкінбайдың өмірі әзер дегенде бір қалыпқа түсті. Аймүсіннің шешесі мен Жолбике құрбысы Зүлфия Көшкінбайдың үстіне арызды қарша боратып, қорқыты бүркітті. 1000 болғыр Әділ Төлебекович қолдан келгенше жәрдем етіп, қорғап қалды. Көшкінбайдан еш нәрсе шығара алмаған соң, шешесі Аймүсінді ауыл жақтағы бір бақуат кісіге ұзатып жіберді. Қатын өліп жесір бойдақ жүрген адам екен. Қалаға қарай қашып, қылтың-сылтың мінез көрсеткен Аймүсінді
күнде қамшының астын алып жуасытқан көрінеді. Ұзын құлақтың айтуына қарағанда жақында ғана егіз қыз туыпты. Көшкінбай да осыдан біраз бұрын Мәрияммен некелесті. Бір-бірін ұнатқан олар былтырақ үйленіп қояр меді. Аймүсіннің әбігері бұлардың жүйкесіне жылдап тиген екен. Соған алаңдап біраз жүріп қалды. Қалқозбек көке кемпірін алып ауылға енші басты ұлына кетті. Көшкінбай Мәрияш екеуі екі жақтап осында тұра беріңіздер деп қиыла сұраған еді. Бір бетке шал көнбей қойды. Аймүсіннің көңілдесі Махмуд Альмираны жағалап, одан қайта-қайта ақша талап етіп, ақыры соққыға жығылып, бірнеше қабырғасы жағы сынып, миы шайқалып, мүгедек болып қалды. Аль-Зульфия естуімше бір негірге еріп шетел асып кетті. Кетсе, керуен ұрсын дедік те қойдық.